Ақсақал, отырыңыз орныңызға. Көп алдында көсіледі, көтерледі сөйлеуден есе жібермейтін қаламгерлердің құрылтайы айқай шумен басталды. Одақтың жасы да, жасамысы да бар. 700-ден астам мүшесінің ішінен мінберге шыққандар ширек ғасырға жуық уақытта кеткен кемшіліктерді кезек-кезек көлінің тартып, одақ төрағасы орнынан алыну керек деп шешті. Сынға сабырмен қарап, сыр бермей отырған Оразалин өз уақытында жасалған жұмыстарды тізіп, баяндамасын бітірді. Сөз бастайтын шешендердің шешіміне риза болмаған Ақұштап ақын залдағы жас буынды ағалардың ерсі әрекеттерінен үлгі алмауға шақырды да. Конкретно. Бағаламасақ бағы кетеді дейді қазақ. Қуана білмесең, құтың кетеді дейді қазақ. Бағына білмеген басшыға жарылмайды дейді. Бірін-бірін ұстап, бірін-бірін түрмеге салған адамдардың ұрпағы біз. Енді одан Құдай сақтасын, бірақ немене бір-екі ауыз сын айтқан, екі ауыз қатты ескертіп айтқан адамдардың бәрін тіпті сол шақты осының бір бөлшілік, үлкен бір сұмдық, бір пәле жасап атқан адам сияқты көретіндеріңіз. Айтысат, тартысат, жылқысат, енді ол бір-бірін атайын деп жатқан ешкім жоқ қой. Енді сондықтан оған бәріне төзімін қара көріп. Төраға кетуге келісімін берген соң іріктеліп алынған 150 жазушы дауыс берді. Одақты оңалтып, сөз өтетін ордаға айналдыратын адам іздегенде тек бір ғана жанның кандидатурасы қаралды. Қаламгер Төлен Әбдік жазушылар менде жоғары жақ менде жөнге келе алатын адам деп ақын Ұлықбек Есдәулетті ұсынды. Ешкімнің ақысын жемейтін, бұра тартпайтын адал әділ төрағы. Сондай адам іздеп отырмыз ғой. Өткен 22 жылда біз сондай адамға зәру болдық. Әділдікке, бұра тартпауға, өзінің маңайына, өз адамдарын таптап алатын, таптап алмауға, соған қорқу жетпей келді ғой. Бір адам таза, адамды сайлайды. Ол жаңағы көпшілікке қосыламыз. Ұлықбекті жақсы ақын екен. Көк қағазды көтерген қаламгер қауымы бір ауыздан Ұлықбек Есдәулетті қолдаған соң жаңа басшы өзінің 4 орынбасары мен хатшысын бірден сайлап алды. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында бөлініп жатқан қап-қап қаржыны қаламгерлер қауымына қарай келтіруге күш саламын деді. Үлкен жауапкершілік жүктеп тұр. Сен айтқанда бұл қуанарлық, қатты қуанарлықтай жағдайым жоқ. Мен иығыма түсіп тұрған ауыр жүктің салмағын сезіп тұрмын. Ендігі жұмыс алдағы мақсат жазушылар одағының жағдайын түзету. Ал енді жазушыларға жағдай туғызу дейтін мәселелер сонымен қоса қабат жүреді. Жазушылар одағын ұзақ жыл басқарған, қиын сәтте одақтың мүлкін сақтап, том-том кітаптың шығуына ұйтқы болған, қаламақы төлеуге мүмкіндік туғызған Нұрлан Оразалинге құрылтайда құрмет көрсетіліп, шапан жабылды. Нұрекен кеше жүрегім ауырт деп қиналды. Сондықтан ағайындар, бір-біріміздің жүрегімізді ауыртпайық, ендігі төраға қайтарымыз осы. Ал жаға жыртысқан жазушыларды жік-жікке бөлмей татулыққа тартамын деген жаңа басшы алғашқы қадамын 6 айдан бері жалақы алмаған одақ қызметкерлерінің жағдайын жасаудан бастамақ. Әмір Болат Құсайынұлы, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.